Египеттен сәлем. Менің қазір жақсы тұрсың? Жаңа ішіне ұстайды. Қалайсыздар? Бүгін бізде менің Мұрал атты шәкіртіммен Қытайға прямой эфир болайын деп тұр. Қалдарыңыз қалай? Египеттен сәлем бәріңізге. Шықты. Мұралдың парақшасын қазір қойып қоямын. Бізде міне Қытаймен тікелей эфир болып жатыр қазір. Қытайдағы қыздар. Қайырлы күн. Египеттен сәлем баршаңызға. Біз бүгін Мұрал екеуміз Египетте отырмыз. Бай, кішкене түзуіне ғой. Дауыс естіліп тұр ма? Дауысым естіліп тұр ма? Мені барсың ба? Қуанды әсерін естіліп тұр. Көріп тұрсыздар ғой, иә? Дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр дейді. Естіліп тұр деп жазады ғой. Қаншама күннен бері сіздер армандаған өзімнің ұстазым. Қайырлы күн. Біздің жырақта жүрген, Қытай елінде жүрген қазақтарым басым деген баршаңызға амансыздар ма, барсыздар ма? Бүгін бізде менің мына жердегі Инстаграм парақшасымда да Қазақстаннан сіздерді көріп отыр, бір-бірімізді көрсетіп қояйын. Қазақстаннан міне Мұрал менің үшін бүкіл Қытай еліндегі қазақтарға осы менің үнімді жеткізіп жүрген, осы психологияны жеткізіп жүрген Мұрал мен таныстырып жатырмын. Бәрі айтып жатыр, мына жерде екі жақтан шығып жатырмыз енді эфирге. Ал енді бізде Қытайдың қазақтарына бүгін эфир жасағым келіп тұр. Мен енді мына қытайша жазуларды түтіп мен оқып отыра беремін. Сен оқып отыра бер. Амансыздар ма? Біз бүгін Египеттеміз, осы Мысыр елінде бір апталық ретрит, одан кейін бір айлық бізде менторстан болайын деп жатыр. Мұрал салып жатқан шығарсың, иә? Парақшаларыңа. Баршаңызға қайырлы күн деймін. Қыздар, оқыңыздар, дамыңыздар, оқуларыңыз тоқтатпаңыздар. Қиналып жүргеннен көрі жылдарды біліммен, қиналған жылдарды жеңілдетіп алуға болады. Мен де қарапайым сіздер секілді қазақтың әйелімін, алты баланың анасымын, көп балалы. Мен де сондай бір кішкентай ауылда туылғанмын, Нарынқол ауданы Алматы облысында. Одан кейін келін болып Қошмамбет деген жерге түстім. Осылай оқып дамуымның арқасында бүгінгідей дәрежеге жетті. Сәлем деп қазақша жазып жатыр. Сәлем, сәлем, қалайсыздар? Кейбіреулеріңіздің жазуларыңызды түсініп жатырмын. Рахмет. Бүгін міне менің Мұрал оқушым, шәкіртім, қаншама жылдардан бері мені оқиды екен. Өзінің брендін шығарып, қалыптастырып, өзінің үнін осы қазақтарға жеткізіп, қазақтың қыздары жыламас екен, менің білгенімді білсе екен, дамыс екен, өссе екен деп жатыр. Қанша адам отырғанын қажет көрсе болады? Оның бізде біраз бар. Қазір 200-ден асып кетті. Бізде қазір сағат 5 уақыты да. Кішкене біраздары сабақта болуы мүмкін. Дауыс естіліп тұр ғой. Естіліп тұр. Бәрі тұнық шығып тұр, көріп тұрсыздар ғой. Сәлем, қалай ханым, көргенімізге қуаныштамыз дейді. Біздің оқырмандарымыздың көбі сізді тыңдайды. Енді неше түрлі нелер бар ғой. Сайттар, сіздің сабақтарыңызды қиып-қиып салған, бәріне әйтеу қалай болмасын сіздің үніңіз жеткен. Сонымен мен ошол келген кезде жанынан көретте бәрі айтады, Құралай ханымға кездестіріңізші, сөйлесейікші, көрейікші деп. Енді ол жаққа да көп ықпалыңыз тиді деп ойлаймын. Қаншама адамдар сабақтарыңызды алып, оянып, өз өздерін қолға алып жатыр. Менің оқырмандарыма тура өзім сияқты қарапайым, отбасында отырған әйелдер, өз өзін қолға аламыз, дамысақ деп жүрген қыздар. Енді қолымнан келгенше, енді Құралай ханымдай болмасам да сондай болуға тырысып, осы жақтан алған білімдерімді бөлісіп жүрмін. Маған енді 5 жылдай болып кетті. Қазір енді оқырмандарым сіздің жүзіңізді көрсе дейінші, енді мен көргенде осы кісілер көрсінші деп, шіркін ай осы кісілер де көрсе, білсе деп шақтылап жүрген ақ ниетім бүгін мені нәсіп етіп сізді алып келіп отыр. Ал енді қыздар, кішкене сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Керемет елден, керемет жерден сіздерге сәлем жолдап отырмыз. Құралай ханымды тыңдаған 3-4 жыл болды дейді. Қытайда да мені тыңдайды екен. Бүгін міне менің оқырмандарыма Қытайдың қазақтары да мені тыңдап жатыр. Сұрақтарыңызды қойып алсаңыздар болады. Енді сіздерде біздің жақтағы болатын неге жоқ қой, иә? Инстаграм жоқ, жоқ. Сондықтан сұрақтарыңызды қойып алыңыздар. Бәріңізге ыстық сәлем. Қазақстанға жетсеңіздер, атамекенге жетсеңіздер, келіңіздер, кездесейік. Міне бүгін Мұралмен бірге бір апта бойы шайымызды ішіп, сабағымызды оқып, осы Мұрал кезінде армандаған, сол армандаған күніне жетіп жатыр. Армандардың барлығы орындалады. Үміттеніңіздер, үміттеріңізді өшірмеңіздер. Адамның мына санасында не болады, миында не болады, сол нәрсе міндетті түрде ой жеткен жерге қол жетеді. Біз де армандап бүгін осындайға жетіп жатырмыз. Yeah.
қыздар сұрақ қойып әлі үлгере алмай тұр. Құралай ханым өте әдемі дейді. Мен өзім бүйтіп қоя кетейін, жалпы мен 3 жылдай болды таңмен оян деп марафон ойластырамын. Сіз енді тұрыңдар, жүріңдер, қозғаңдар деп сөйтесіз ғой, әрекеттеніңдер деп. Сонымен өзім де шыны керек осы ерте тұрып жүріп бастағаным, менің өмірім кәдімгідей 180 градуста өзгерді. Ойламаған нәрселердің бәрін, өздеріңіз көріп отырғандай, мен кеше армандаған осы кісілердің жанында болуды, бірге көрсем, ұстаздарымдай болсам, өзімнің кітаптарымды, армандарымды шығарсам деген елдер күле қарайтын, сен немен қиял сүріп жүрсің, қиялдамашы деп. Бірақ мен өз арманыма сатқындық жасаған жоқпын, ешқашан үмітімді үзген жоқпын. Талпына бердім, талпына бердім, талпына бердім, бүгіне осынша мәдениеттердің бәрін көруге нәсіп етіп отыр. Сонда мен маған қатты көмектескен ерте тұру. Сол ерте ояну жайлы не айтасыз? Мен қыздарды қазір таңмен оянға келіңіздер деп үгіттеп жүрмін. Ояныңыздаршы, тұрыңыздаршы, әлемнің әдемілігін көріңіздер. Ерте тұру ол бір қаншама адамдар түнде ұйықтап, таңды көре алмай қалады да. Былай ғой, мысалы күн жүйесі бар. Иә, біз оны жағрапия дейді ме? Сабақтан оқыдыңыздар, мектептен оқыдыңыздар. Күннің өзінің бір жүйесі бар, белгілі бір тәртіппен айналады. Мысалы, күн қазір таңда шықпаса, бізде не болады? Бүкіл өміріміз қирап қалады. Ауаның өзінің тәртібі бар, формуласы бар, иә, мынандай. Не деп айтады жаңағы? H2O деп химиядан, сіз де химия деген сабақ оқыдыңыз ба? Иә, бар. Химиядан өттіңіздер, иә? Судың өзінің формуласы бар. Бізді табиғат өсіп жаратқан. Әр нәрсенің өзінің элементтері бар, әр нәрсенің өзінің жүйесі бар. Бірақ та, мысалы, сіз айтасыз, иә, бағдаршам тұр, қызыл түс, тоқтайсың, жасыл түсте жүресің, сары түсте ойланасың, дайындалып. Сол секілді жолдың да жүру ережесі бар. Егер де сіз, ей жоқ, мен деген жасыл түске жүрмеймін, қызыл түске жүремін деп жүріп алсаңыз не болады? Мына жеріңізден келеді де, соғылады, иә, өлесіңізде қаласыз. Сол секілді әлемнің өзінің бір ережелері бар, әлемнің өзінің бір тәртібі бар, өмірдің өзінің бір тәртібі бар. Егер де мен ол тәртіпті білмеймін, мен бағдаршамды білмеймін, мен тауда өскенмін, мен қалаға келдім, мен жүре беремін десеңіз, сіз не істейсіз? Бірінші, айыппұл төлейсіз жолды кесіп өткеніңіз үшін. Екінші, қирап қалуыңыз мүмкін. Сол секілді өмірдің де өзінің ережесі бар. Кәдімгі түн болғанда адам ұйықтап, күн болғанда ояну керек. Күн тал түске түскен кезде ұйықтасаңыз, көп энергияңызды жоғалтып аласыз, көп күшіңізді жоғалтып аласыз. Оны адам өзі бір әдебін сезініп, бірінші әдетке айналдыру керек. Соң кейін бір өзі рахатын түсінесіз. Ол таңертең тұрған кезде өмірден нәтиже болады. Қарыздарыңыз жабылады, ара қатынасыңыз реттеледі, денсаулығыңызда бір серпіліс пайда болады, сергектік пайда болады. Біздің апаларымыз, аталарымыз баяғыда ерте тұрып, жайлауға барып, жаңағы егінін салып, малын айдап, кәдімгі өмір сүрген ғой, осындай қалетке біз жеткізген. Ал енді біз қазір келеміз да, тапа-тал түске дейін ұйықтап, жалқаулығымызбен өзімізді өзіміз жеңе алмай жатамыз. Сондықтан адамның күні адаммен дейді. Осындай мықты қыздардан, осындай ылпылдап тұратын пысық қыздардан оқу керек, өсу керек. Соларға бір ілгегіңді салып, тартылу керек. Өзің күшің жетпей жатыр ма, таңертең тұра алмай жатсың ба, құлап жатсың ба? Мына апаларымыз айтатын, жата берсең, албасты баса береді деп. Иә, сол албастының астында бастырылып қалмай, кішкене де болса сол мықты қыздарға еріп, үйреніп, алға қарай басып алу керек. Сол кезде күш пайда болады. Сол кезде адамның жүрегінде сенім пайда болады. Оянасыз, таңмен оян деп жатыр ғой. Өзіңе күш жетпей жатыр ма? Адамның күні адаммен дейді. Адамын тап, ұстаздың ұстазын тап, көзін айтын, сөзін айтын, бір тілін айтын, үнін айтын бір адам болады. Сен басты қырылып, қиналып, қазір үмітің үзіліп, шаршап, мына өмірден шаршап жатқан кезде бізге көмектесетін дос, құрбы, туыс, адам. Қазіргі жағдайда досты жақтырмаймыз. Ана менің өзімнің жақсы көретін сөзім бар, бұл жерде айтуға бола ма? Атым көтім жақтырмайды, көтім атым жақтырмайды деп жаңағы бір-бірімізді көнбейміз, бір-бірімізге сенбейміз, бір жақта тұрған бір адамға сенеміз. Ең құрмағанда сондай адам тауып алыңыз. Міне, ол мұрал ма? Мұралдың бір үні ұнады ма? Сол сіздің тұңғиықтан сол адам сізді алып шығады. Ояныңыздар. Барлығы Құралай ханым, жақсы көреміз сізді, көру нәсіп етсін. Қыздар нәсіп етеді. Мен шыны керек, мен өзім Қытай Халық Республикасы Тарбағатай аймағы Қоқысар ауылынан деген, енді ауылдың ауылында тұрдым деп айтсам болады. Сол кездерде енді өзіммен жұмыс жасаған кезде мен үшін осындай өмір бір кинодағы өмір сияқты болатын да, қайдан ол мүмкін емес, ол жұлдыздар барлығы деген. Бірақ маған қалай қарапайым адамнан жұлдыз болуға болатын, өз өмірімді қалай жасау керек екенін осы ұстазым Құралай ханымнан көрдім. Өйткені бұл кісі бәрін өз қолынан жасады, өзі қарапайым отбасында тұрды, 6 баланың анасы болды. Менде де сондай 4 балам бар. Менде де қарапайым отбасынан болдым, ешқандай әкем, көкем болған жоқ, мені жетелейтіндей. Қарсы шықты бәрі, күйеуім де қарсы шықты, туыс туғаным да қарсы шықты, бәрі
анандай бір күле қарады кейбіреулер, бірақ мен үмітімді үзген жоқпын, мен ертең сөзсіз жақсы болады деп. Тырыстым, ешқандай сабақтарымнан қалған жоқпын, еш жерден өзімді жақсы болуға сүйредім былайша айтқанда. Сол үшін мен не айтамын, сіздер армандай беріңіздер, болады сіздерде де сондай мүмкін. Бұл қиял ғажалып емес, бір басқа біреу айтса болады. Мен енді көріпсіздер қалай өсіп, қалай алдарыңыздар нетіп келе жатқанда сіздерге де мүмкін. Мен өзімнің оқырмандарыма да мұралып таныстырып қояйын. Мұрал өзі Қытай халық республикасында тұрса да, қазір Алматыда тұрады. Алматыда өзінің таңмен оян деген өзінің чаты бар. Қыздармен бірге жүреді. Қазір міне бүгін теңізге осындай жерге келіп, міне Қытайдағы парақшасына, Қытайда үлкен оқырмандар бар, блогер, психолог, осындай коуч, информатор, үйретіп, трансформатор үйретіп жүр қыздарды. Мұралдың парақшасын қазір осы посттың астына жазып қоямын. Мұралмен таныс болыңыздар, алматылық қыздар. Мұралды өзім ерекше жақсы көремін. Сұрақтар бар ма? Сіздер сияқты ұстаздардан үйрену арқылы жүрегімізге тыныштық орнатып, тұрмысымыз өзгерді дейді. Қыздар, сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер. Дейді, сәлеметсіз бе құралай ханым, денсаулықпен сыналып жүрген жайың бар, қайтсем болар екен, кеңес беріңізші дейді. Адамның үш деңгейі дей ма, үш өмірлік этапы, үш қағида бар, үш басқыш бар. Қойды. Иә, үш басқыш. Бірінші, денсаулық, байлық, қатынас. Осы үш атыңыз арқылы сыналасыз. Адамды бірінші байлықпен сынайды, ақшамен. Қарызға кіргізеді, нан бермей қояды, ақшамен сыналады. Ол деген бір таңертең балаңызды оятасыз ғой ұйықтап жатқанда. Балам тұр, мектепке барды. Балам тұр дейсің ғой, бұл ақшамен сыналғандай деп. Сізді табиғат, әлем, мына кеңістік сонымен сынап жатыр. Тұр, тұр деп, оян, көзіңді аш деп. Сосын біз оны ақшаны әншейін тауып аламыз, тыпырлаймыз, еңбектенеміз, әйтеуір ол сынаққа жоқ болса да көне саламыз. Біз мысалы миллион долларға мүмкіндігіміз бар шығар. Бірақ біз жаңағы қош бүгінгі бір 10,000 теңгеге риза болып отырамыз. Екінші, қатынаспен сынайды. Ара қатынаспен. Әпкеңмен ұрысып қаласың, жеңгеңмен ұрысып қаласың, енеңмен ұрысасың, жылдар бойы оған да норма деп, норма ғой, қалыпты. Ол қалыпты жағдай деп, оған да көніп кетеді. Адамдар сондай бір тозақта жүре береді. Күйеуінен ұрыс естіп, енесінен ұрыс естіп, қатынасты жасамайды. Өзі ренжіп, айналасына, енесіне, күйеуіне, жеңгесіне, әкесіне, шешесіне ренжіп жүре береді. Оны қатты жағдай деп қалыпты кетеді. Ол деген ана таңертең балаңды оятқанда бірінші балам тұра ғой дейсің ғой. Бұл ақшамен сыналғандағы кеңістіктің сені сынап жатқаны. Ал енді екінші жаңағы қатынаспен сынағанда, әй, тұрасың ба жоқ па? Барасың ба сабағыңа, бармайсың ба? Оянасың ба жоқ па деген кішкене қаттырақ даусын шығады. Бізді кеңістік, мына табиғат, әлем сонымен сынап жатады. Ал үшінші денсаулықпен сынағанда қандай болады? Әй, тұр деп жұмалайды. Тұр, бар сабағыңа, оян. Үстіңе бір шелек су құяды ғой. Адам денсаулығымен сынағанда уже көзі жарқ ете қалады. Ойбай, мен не болып жатырмын? Маған бірдеңе жетпей жатыр екен ғой, мен бірдеңе дұрыс жасамай жатыр екен ғой деп. Сол сабақты түсініп алған кезде, не үшін сені оятып жатыр? Сен тұруың керек, көзің аянуы керек. Сол сабақтарды түсінгенде, сен қатынасты дұрыс жасамағансың, сен мүмкіндікті пайдаланбағансың, сені қанша рет оятқан кезде оянбағансың. Иә? Сонан кейін қазір сізде өте қатты сынақ болып жатыр. Ояну керек. Міне, оянатын адам тұр ғой, дұрыс келіп отырсыз. Ояныңыз. Ол тек қана таңда ояну емес, физикалық денеңді. Ол мына миыңды, мышлениеңді, жан дүниеңді ояту. Оян, тұр, қозғал, жұмыс істе. Қате нәрселеріңді турала. Минусыңды қосуға міне. Иә. Өзіңе алып тастаған, өзіңе бере алмаған, мүмкін сен өмір бақи балаңа, басқаға беріп тастадың. Дәл өзіңе бере алмай жүрген шығарсың. Өзіңе қарыз болып қалған шығарсың. Дәл осы нәрсені оят. Оян, түсінігіңді аш. Сен үшін мен түсіне алмаймын. Дәл қазір мен шөлдеп отырмын. Мұрал, мен үшін су ішші десем, мен шөлім қанбайды ғой. Дәл солай. Сіз де қазір мен сіз үшін өмір сүре алмаймын. Мен Мұрал сіз үшін өмір сүре алмаймын. Өзін адам өзі жұбатады. Басқа ешкім жұбата алмайды. Өзін шөлін адам өзі қандырады. Мен де жақсы болмайды дейді. Мен жақсы болмайды. Енді осылай болуға тиісті болып тұр қыздар. Осы жарты сағатта мен деген шақпылап жүріп жеттім ғой қалай ханымға. Менде ана кезекте тағы екі жұмыс тұр, жеке терапияда, жеке неде тұр. Сондықтан қымбатты менің қазақтарым, менің қаным, жанымсыздар сіздер. Мен өзімнің әжемді Нарынқол ауданында 13 жасында, бізде енді мына үкіметте түрлі нәрселер болған кезде, бір жылқыға сатып бүкіл бауырлары, туыстары, әжемнің төркіндері көшіп кеткен ары қарай шекарасы. Менің де қаным, менің де жаным, менің де өмірімде бұл нәрсе болған. Сондықтан бәріңізді күтемін, елде күтемін.
өсіңіздер, мына мұрал қалай сол ауылынан шығып, міне қазір менің жанымда отыр, әлемнің мықты жерін көріп отыр, сіздерге солай көрулеріңіз керексіздер, өсулеріңіз керексіздер. Мен де қызықтап қойдым жоқ. Қазір өшіп қалдыңыз. Бәріңізге ыстық сәлем, бәріңізге әпкелік, сіңілілік, менің бір бауырмал жүрегім, бәріңізді жақсы көремін. Өсіңіздер, оқуларыңызды тоқтатпаңыздар, өмір бұнымен бітіп қалмады, үміттеріңізді тоқтатпаңыздар. Өмір сіздерді қинау үшін жаратқан жоқ. Жақсы өмірді сүру үшін жаратты. Өмірді сүріңіздер, мықты болыңыздар, құламаңыздар, жыламаңыздар, батыр болыңыздар. Қазақтың қанында бар батырлық, намыста бар, намысты болыңыздар. Қанша құлатса да қайтып тұрып алыңыздар. Шіркін айтыс, өзіңізде өзіңізді әдемісіз Құралай ханым деп. Қыздардың көбі маған келгеннен бері айтады, Құралай ханымның мұқатын беріңізші, сөйлестіріңізші деп. Сосын өзім осы жерде жүрсем де, санам сіздерде жүріп көрсінші деп. Құралай ханымға күнде айтып жүріп алып келіп отырмын. Негізінде сізде мұқат жоқ, иә? Құралай ханым, сабағын қандай тыңдаймыз, мұқатын беріңіз. Мен бір андай бір қызғанып бермей жүрген сияқты болып тұрмын. Мен айтамын, ол кісіде мұқат жоқ, ол жақта салынып жүрген сабақтардың барлығы енді әркім әр жерден қиып теріп апарылған сабақтар деп. Енді нақты сабақтарын алсаңыз, менде қазір мен үйреніп жатырмын. Менің телеграм каналымда бір сабақтарым бар, соны саған қосайын. Сол жақтан тек қана андай фильтрден сүзгіден өткізіп, ол жаққа болатын сабақтарды алып жіберсең болады. Негізінен көп сабақ сіздерге келмейді. Ой, рахмет. Сол көп сабақтар келмейді, сосын бере алмайды. Сондықтан соның арасынан өзің бір уақытың болғанда сүзіп-сүзіп алып берсең болады. Болмаса сол жердегі мазмұндарды жазып, сіз Құралай ханымның идеясын өзімнің енді сіздерге жеткіземін. Білесіздер ғой, батамды бердім. Сол жерде қазақтарға сол менің үнімді осы айтып жүрген ол Аллада. Осы үнді жеткізе көр. Сабақтар керек сіздерге. Біз бүгін Қытайдағы қазақтармен тікелей эфирде отырмыз. Сол үшін басқа жаққа қарап отырмыз. Менің Қытайдағы шәкіртім, Қытайға жеткізіп жүрген негізі Алматыда тұрады. Мұралмен таныссаңыздар болады. Қазір парақшасын жазып қоямын, осы посттың астына сақтап қоямын. Ал жақсы, сау-саламат болыңыздар. Мысыр елінен, Египеттен сәлем. Өсіңіздер, тоқтамаңыздар. Келіңіздер. Біздің сабақтар болып тұрады. Келесі сабақ бізде Бали деген елде болады. Келіңіздер. Тамыз айында сол жердегі ретритке келіңіздер. Шақырамын. Өте керемет өсу, даму болады. Балида 18 мен 24-те болады. Қойшы дейді ұлан. Қоймаймын. Мен әлі 100 жыл сөйлеймін, сарнаймын. Ал, сау-саламат. Жақсы. Мына жақ бір көрсетіп қояйын мына. Керемет біздің мына номеріміз осы жерде, мына трассадан шығып прямой эфирге шығып тұрмыз. Өте тамаша болып жатыр. Люблю, благодарю. Келіңіздер сіздерде. Мынандай теңізде сіздердің балаларыңыз жатсын, мынандай бассейндерде жатсын, тәтті тамақтарды жесін, өссін. Өніңіздер. Құр көптің бірі болып жатпаңыздар. Үміттеніңіздер, армандаңыздар. Мен осы күнге жеттім, сіздер де жете аласыздар. Әлем әдемі ғой, әлемде көз көрініп, көкжиек кеңейсе қанша дүние. Балиға менімен жүріңіздер, 18-ші, 24-ші тамыз. Ақшаларыңызды жинаңыздар, өздеріңізге беріңіздер, өздеріңізге уақыт, көңіл. Ақша бергенде адам өседі. Мұрал. Ау.